Ұлдарыңыз ақын бірнеше айтыстардың жеңімпазы және Нұрлыбек Құрмандай ақын ұлдарыңызға қол соғып қойыңыздар. Және Дидар Аббас ақындарыңыз қошемет көрсетіп қояйық. Бісміллә бар мақтауды хаққа арнадық, сөнбейді жаратушы еу жаққан жарық. Біз қазақ осы күнге жету үшін сан ғасыр алашым деп аттандадық. Қайтпас қайсар қаһарман қасқыр елміз, ешкімнің табанында еу тапталмадық. Төбеміз көкке жетті Керей Жәнібек, қазығын қандығымның қаққанданық. Ассаламу алейкум сәлем бердім, арайлап азат таңы еу атқан халық. Құрметті туысқандар барсыңдар ма, бабаға деп уақыт тапқан халық. Тоғатайдың ұрпағы ас берет деп алашқа сауын айтып еу ақпарладық. Ендеше бүгінгі ас қабыл болсын, дәл бүгін бір қызыққа батқан халық. Ғасырда бір туатын Тоғатайдай атамызды ардақтап жатқан халық. Ай, ей, ей, ей. Өлеңді жақ қостайды, тіл бастайды, ақындар жыр жырлаудан бір қашпайды. Сиқымдар бірлікпенен тірлік қылса, көңілімді күдікпен мұң баспайды. Алдарыңа төрт шайыр келіп қалды, Тұрсынбай Айтбек қалай сырдашпайды. Тоғатайдан тараған балаң едім, бұл тойды мен бастамай кім бастайды? Ай, ей, ей, ей. Тәуекел бағытыңды бағдарла тіл, ақынға күш берсе екен Аллам батыл. Егемен ел болғалы еңсе тіктеп, ерлігің шар тарапты шарлап жатыр. Тарихтың беттерінде безбенделіп, есімі ескірмейтін жандар жатыр. Мүрдесі бейіт болған батырлармен соғыста шейіт болған хандар жатыр. Бақтияр Сыпатай мен Ырысбектей елін жерін қорғаған жандар жатыр. Төрелігін төменге ел тыңдаған сұм қайтты да Есім би нарлар жатыр. Әр қазақтың жүрегін елжіреткен желтоқсанның алауы лаулап жатыр. Ендеше туысқандар қош келдіңдер, ақындар бүгін арнау арнап жатыр. Тыныштықтың қадірін шын түсініп, таразылап жасайық талғам батыл. Әйтпесе әр нәрсеге алдандырып, қу дүние пейіліңді арбап жатыр. Отанын оттан қорғап, оқтан қорғап, көрші елдердің көбісі зарлап жатыр. Мыстан кемпір секілді мына заман талайларды тәттімен алдап жатыр. Мұсылман дейтін елміз ғаламдағы, ей, дараларды айтайын даламдағы. Жарлысу ауылымды кім білмейді, мен өлеңді айтайын ей санамдағы. Сайрамбайдай марқұм боп ағам өтті, ел жерін көркейту ет бар арманы. Еңбектің ері болып еленді қой, жалғаннан жұмылған мен жанарлары. Осындай бас қосуды армандап ет, туыстардың жиналдау хабарлары. Тоғатай ұрпағында ас боп жатыр, ағамның орындалдау ақ арман ау ей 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 ей. Ақындар мына тойдан не байқады, талай-талай өлеңін кеп айтады. Жарлысуды білмейтін кей адамдар ауылыма кеп тілек көп айтады. Жарлысу қай ауыл деп сұрағанда, Сайрамбай байдың ауылы деп айтады ау ей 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 ей. Осында жиналғанда бәрі-бәрі ақының қалай сөзден жаңылады. Ағайын ақындарың келіп тұрса, дәл бүгін сөз болады мағыналы. Көгершін Құмарық пен Ағыр төбе, ей Тоғатай ұрпағы табылады. Байзақ пен Жуалыдан туыстар кеп, осындай керім күнді сағынады. Ендеше қолды соғып шулап қойшы, ақының қалай сөзден жаңылады. Жарлысуда бас қосып жатса бәрі, ағайын айтар тілек табылады. Тектілер ақын батырдың ұрпағы, Жарлысу Тоғатайлар шаңырағы ей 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 ей. Сеніммен алға сүйреп алып басын, кім айталар қазақтай халық қасын. Сіздерге айтатыным бірақ нәрсе, жамандық аулақ жақта қалып қасын. Осында аталарым, апаларым ешқашан заманадан зар ұқпасын. Осында ағаларым, бауырларым қыран құстай биікте қалықтасын. Тойларың той құласын деп айтамын, жастарың оң мен солын анықтасын. Мұзға бидай өнгенше мұң көрмесін, тасқа бидай шыққанша тарықпасын. Осындай ас болғанда жиналатын, менің де сәтім жоқ қойып қиналатын. Осымен сәл кідіріп аялдайын, арнауды жалғастырсын Дидар ақын ей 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 ей. Тұрғандай бұл халыққа жылы ішім аху. Көрдіңдер бұл Айтбектің құбылысын, Тұрсынбайдай атамның немересі. Айтыстағы дәл бүгін ірі мүсін, Айтбектей ұлдарыңа қол соғыңдар. Тұрғанда бұл халықтың кідірісін, аулына асыл домбыра алып келген, сен де ағатай асылдың өгәгай сынығысың ай. Асылдармай, асылдармай, келеді абыройыңды асырғаным ай. Күмбірле шабыт атты кердіненім аху. Келеді жақсылықпен дем берейін, шабысыңды желістен асырғанмен, мәреге жеткеніңше терлемегін. Осында аталар мен апалар бар, сіздерге сәлем беруді жөн көремін. Күлімдеп қарсы алдымнан шығатұғын армысың ағалар мен жеңгелерім. Ақындар алдарыңа қадам басты, жырының алып келген кең көлемін. Ендеше ақындарға қолыңды соқ, жарлы су құшағыңды аш, үгәгәй мен келемін ай. Дидарың абсенттей шапса керім ахоу, сақтайын ақындардың жақсы әдебін. Ақын деген атыма сын болмай ма, таппасам бұл халықтың патша көңілін. Шіркін ай бұлғай бала демеңіздер, жырыммен ел көңілін тапса дедім. Ағайын мен де сиқым баласы едім, біреу кеп арқамыздан қақса дедім. Мұндағы сиқымдарға алып келдім, жуалы сиқымының үгәгәй ақ сәлемін ай. Жырымыз жақсыларға бөлініп тұр, өлеңімді айтайын өріліп тұр. Сиқымның қайсы екені ағайын ау, шапанымның түсінен үгәгәй көрініп тұр ай. Ақындар бұлбұл болар, бұлбұл десе ахоу, шайырлар дүлдүл болар, дүлдүл десе. Сиқымдар дүбірлетіп той жасауда, қолымдағы домбыра күмбірлесе. Бұл асты талай-талай күткен жандар, осында қадам басты жыл бірнеше. Ақынның тектілігі сол емес пе, халыққа ықыласың білдім кесе. Осылай аталарын ұлықтайды, қасиет көңілменен үңілдірсе. Бабаңның кім болғанын айтқан дұрыс, балаңның кім боларын үгәгәй білгің келсе уай. Бабаларым ай, бабаларың ай, бабасына жыр арнайды балаларың ай. Сіздермен өтті бүгін мерекем шын ахоу, жарлы су жақсылардың түрі екенсің. Алдыңа дәл бүгін кеп қадам бассақ, сіздермен өтті талай мерекем шын. Осы менен ағайын жұрт қош аман бол, қасиетті ел сыйлайтын ер екенсің. Ақындарға жақсылармен қадірі мол, қоштасуға қимайтын үгәгәй жер екенсің ай. Тулаттарым ай, тулаттарым ай, соңғы рет шапалақпен шулаттарың ай. Ағайын сөз бастайын арналы боп, өлеңге өре биік талғамы боп. Талай ел мекендейді жұмыр жерді, кім озып кім қаларын Алла білет. Біз қазақ ең тарихы терең елміз, сөзімнің титтей-дағы жалғаны жоқ. Америка айбынды болғанымен Тоғытай бабалардай тарланы жоқ. Европа еңселі боп көрінгенмен шөбере сүйіп отқан шалдары жоқ. Арабтар ақшаға бай болғанменен төрт мезгіл жауын шашын қарлары жоқ. Қытайлар жер бетінде көп болса да аяққа оратылған балдары жоқ. Сондықтан нар қазағым аман болсын, бала тума дейтұғын заңдары жоқ. Тоғытайдың ұрпақтары мың жасасын, көбеюден басқа да арманы жоқ. Әгегагым, әгегагым, ай. Айналдым сиқым дейтін қалың елден, кетейін тарихымды мәлімдеумен. Досымбек би Батырбекті кім білмейді, қазағым тақтан биік төрін берген. Ал енді Ырысбектей батырларың білеміз, сан майданда жауын жеңген. Тоқмағамбет Асқар ағамды кім білмейді, есімі Алталашқа қадірленген. Жошыбаев Сейітқандай ағалар бар, қазаққа білеміз ғой барын берген. Сайранбайдай ағамды кім білмейді, қазағым тақтан биік төрін берген. Осындай мықтыларды тудыратын, айналдым сиқым дейтін қалың елден. Алтын құрсақ сиқымдарым қазағыма, пайғамбардан басқаның бәрін берген. Әгегагым, әгегагым ай. Қазақ деген қасиетті халық қой, алаш деген текті туған алып қой. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, қара қойлым осы міне танып қой. Алып тұрған ел мен жұрттың батасын, қара қойлым думан жасап жатасың. Тоғытай ұрпақтары мың жасасын, атқа мінсе ұмытпаған атасын. Жігіттері түспеген ат жалынан, тектілігі тулап тұрар қанынан. Аты шулы Авсенеттей тұлпармен, құланымды бүкіл әлем таныған. Көгершіндей ауыл мен ел мақтанат, талайлары тарихынан бақ табат. Ел білетін Авсенеттей тұлпардың шешірете шыққан жері боп қалады. Ел білеті бір-бірінің қадірін, сөндірмеген бойларынан жалынын. Көк таң атарып Досымжанды тудырған, аман болсын құмарықтай ауылым. Ер жігіттің таласпаған бағымен, бағыменен бабы шапса, бағыменен қатар шапса бабымен. Көк дөненім қолды болғап тұр бүгін, Өзбекіктей Меліс ағам әнімен. Көңілдері бар қазақтың толған жер, қолды болғап тұрар алдан арман бел. Ырыс қылып тұрар дайын ағама, ақыр төбем құтты мекен болған жер. Бабасының жаттап өскен жырларын, ұл мен қызы шеттерінен шындарын. Қонаевтай ауылды кім білмейді, Қонаевтай атын алған тұлғаның. Нарұлдары ал сенімі, ел сенімін ақтаған, ал қыздары ар намысын сатпаған. Сайранбайдай марғасқаны тудырған, жарлы суым мен өзіңмен мақтанам. Әрбір таңың атқан нұрдан жарлы су, бағымызды батпан қылған жарлы су. Сайранбайды топырағында тудырып, топырағына аттандырған жарлы су. Сұлу жерге малдас құрған жарлы су, адалдықты жолдас қылған жарлы су. Қанындағы тектілікті жоғалтпай, салт дәстүрін жалғастырған жарлы су. Қошеметің бізге бүгін талмасын, ақындарың сіздерге жыр арнасын. Аттың басын мен тартайын, осында жырларымды Нұржан ақын жалғасын. Ey сиқымдар, тізгінін қоя беріп, қара кердің шаба бергім келіп тұр, шаба бергім. Ассалаумағалейкум туысқандар, мәуелі бәйтерегі дана елдің. Қаратаудан арнайы ат терлетіп, туғандарға жолымды сала келдім. Қара қойлы сиқыммын, жөн сұрасаң, өздеріңнің ағайын балаң едім. Ішінеттен тараған Ырысбек боп, тегіме құлағыңды сала бергін. Төребектің ұрпағы төріңде тұр, ағайын шапалақпен баға бергін. Туған ұлдан туысын артық көрер, азаматы тектелдің санал елдің. Қара қойлы жайлаған қара тауға, баурайына бауыр іздеп бара бергін. Тоғатай атамыздың ұрпағына ауылдың ақ сәлемін ала келдім. Игигай, игигай, игигигигигигай. Қаумалап отырғанда мұнша ағайын, қалай мен алдарыңда мұнша ағайын. Жыл сайын жарлысуда ақын біткен, жақсылыққа бас қосып тұрса дайым. Сиқымның бір ұлы едім топқа түскен, өз ұлыңа қошемет ұршағайын. Бабамызды ұлықтап келген кезде, қалайша шабытымды тұмшалайын. Абылайдың асында шаппап едім, атамыздың асында бір шабайын. Игигай, игигай, игигигигигигай. Арналсын жырым елге, әнім елге, болады ән халықтың жаны деуге. Алла деп алдарыңа келгеннен соң, ақтарылып айтайын бәрін елге. Сиқымның баллары жомарт екен, қонақ келсе түсетін әбігерге. Жігіттері жігерлі сабаз екен, жарасқан байсалдылық сабыр ерге. Қыздарының сұлулығын көрген жігіт, естен танып жүгінеді дәрігерге. Қара қойлар бәрісте алда екен, жарасқан сауығымен сәнімен де. Руымды қатты мақтап нағыламын, онсыз да мақтанышы мәлім елге. Сиқымның ұлдарының бәрі мықты, қара қойлар мықты қой, бірақ бәрінен де. Игигай, игигай, игигигигигигай. Бұл жерде атам бар ма, ағам бар ма, бәрі болса көңілде алаң бар ма? Тоғатай атамыздың ұрпақтары бастап жатыр дұрыс оң қадамдарға. Ат шаптырып атасына ас жасады, дүбірі естілсінші ғаламдарға. Тек жақсылық жолында жарысыңдар, бұндайға қуанбасқа шараң бар ма? Алланың нұры жаусын деп тілеймін, ізгілік жасап жатқан адамдарға. Игигай, игигай, игигигигигигай. Қалмасын көңілдерде сырдақтары, ашылсыншы жүректің жырғақпағы. Бұл тойдың төрінде отыр міне Мамай мен Наурызбайдың ұрпақтары. Бар болса осындағы қара қойлар, кешегі асылдың құндақтары. Жақсылап бір қошемет қылыңыздар, сиқым атамыздың ұрпақтары. Игигай, игигай, игигигигигигай. Кірпіштей жырым қалансын, жыртығы жырттың жамалсын. Осында отырған ағайын, атамсың бірің, анамсың. Айналайын ағайын, жеңгемсің бірі, ағамсың. Сіздерді жаман дегеннің тіліне тікен қадалсын. Қара қойлының шалдары қолына шырақ шамалсын. Қара қойлының баллары бас бармақпен бағалсын. Айналайын келіндерің егізден бала табылсын. Ұрпақтарыңыз көбейіп, шөпшектерің таралсын. Саусақпен емес ұрпағың, калькулятормен саналсын. Аман болып бастарың, 100-ге жетіп жастарың, қайғыдан емес шаштарың, қарттықтан ғана ағарсын. Қайғыдан емес шаштарың, қарттықтан ғана ағарсын. Ай, бәрекелді, қаттырақ қол соғып қошемет көрсетейік ақындарымызға. Мінекей, шапан иықтарыңызға. Жүрсіннің жүйріктері, ақындарымыз аман болыңыздар. Көп-көп рахмет. Қошемет ұрып шығарып салайық ақындарымыз. Рахмет көп-көп. Алла разы болсын.